Так, сабакка кутлайк балдар, саламатсыздар ма? Калдарыңыз калай, жаксы ма? Сабакка кирик бәрибез. Жаксыңдар ма? Саламатсыздар ма балдар? Мен есіңіздер ма? Тіл біліміне кіріспе курсы бойынша бүгінгі семинар сабағымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы тіл біліміне кіріспе курсы бойынша ең алғашқы жаңа негізгі тіл білімінің негізгі салалары, тіл білімінің қалыптасып дамуы, тіл білімінің басқа ғылымдармен байланысы, тілдің жаңағы қоғамдық қызметі, тіл мен қоғам, тіл мен ойлау деген сияқты, тілдің жаңағы негізгі қызметтері, құрылымдық жүйелік сипаттары, тілдің синхрониялық, диахрониялық дамуы, тіл білімінің басқа да ғылымдармен байланысы, жаңа қоғамдық ғылымдар және жаратылыстану ғылымдар деп бөлінетіндігі, тілдің даму заңдылықтары туралы осы семинарымызда қазір әңгіме қозғайтын боламыз. Осыған байланысты тілдің осы бірнеше тақырыптар бойынша бірнеше семинардың тақырыптары берілген болатын алдын ала. Сол тақырыптар бойынша қазір сөйлеушілер, сабақ айтып жүрушілер болса, байланысқа шығып тапсырмаларыңызды, өздерің орындаған жұмыстарыңызды, көрнекіліктеріңіз болса, сайттарыңыз болса, қосып дайындап отырсыздар. Әр студент екі минут мына микрофондарды өшіріп қойсаңыздар. Содан кейін сабақ айтқан студенттерге қосымша сұрақтар қоюға болады. Тыңдап отырған балалар, сіздер де бос отырмаңыздар, тыңдап отырыңыздар, сабақтарыңызды талқылап, мысалдарыңызды талдап отыруларыңызды сұраймыз. Енді сабақты бастауға рұқсат. Сабақтың негізгі мақсаты білімділік, сондай ақ ғылыми теориялық сауаттылық және дұрыс талдаулар жүйесі, сосын мысалдарыңыздың нақты болуы қатерге алынады. Соңынан жұмыстарыңызды қорытындылап, екі үш ауыз түйін сөзбен аяқтауларыңызды сұраймыз. Ендеше бүгінгі сабақ бойынша бізде кім дайын, кім айтам дейді? Енді мен журнал бойынша сұрайын ба? Так, кім дайын сабақ бойынша, кім айтады? Алло, менің дауысымды естіп тұрсыңдар ма? Естіп тұр, ағай. Жарайды, ендеше арайлым дайын болса, бірінші бастасын. Байланысқа шығайық, арайлым. Бар ғой сабақта? Бүгінгі сабақта топ студенттер толық қатысып отыр. Барлығы есепке алынды. Тіл біліміне кіріспе курсы бойынша екінші семинарымызды бастаймыз. Ал, арайлым, байланысқа шыға қойыңыз. Қазір слайдын оқысып жатырмын, ағай. Микрофондарыңызды айырып қойсаңыздар. Саламатсыздар, бүгінгі мен тақырыбым тіл және тілдің даму тарихы. Бұл менің жоспарым және де тіл тірегіміз, соғып тұрған жүрегіміз. Тіл адамзат қоғамының белгілі бір кезеңінде туып, заңды түрде дамыған семантикалық жүйе. Тілдің ең басты қызметі ақпарат хабарлардың жасалу, сақталуымен және оларды таратумен байланысты. Тіл адамды қоршаған шындық өмірі туралы білімді сақтаумен бірге жаңа білімді қабылдайтын, сөйтіп адамның ойлау процесін жетілдіріп қамтамасыз ететін қоғамдық сипаты бар құбылыс. Тілдің адамзат қоғамының негізгі қатысым коммуникативті құралы. Тілдің дыбыстық табиғаты оның заңды заттық көрінісі, яғни материалы болып табылады. Келесі слайд тіл қоғамдық құбылыс. Сондықтан оның тарихы мен дамуына байланысты болады. Осыдан тілді және оның даму заңдарын сол тілді тығыз байланысында қарастыру міндеті келіп туады. Адам баласы қоғамға пайда болғаннан бері тіл қоғамға қатынас құралы ретінде қызмет етіп оның дамуымен бірге дамып келеді. Тіл дамуының заңдары негізінен екіге бөлінеді. Бұл экстралингвистикалық және де интралингвистикалық. Дауыстарыңыз естілмей жатыр. Қатып қалды ма мына компьютерлеріңіз? Естіп тұр ма? Экстралингвистикалық сыртқы факторлардың қоғамдағы оқиғалардың салдарынан өзгереді. Ал интралингвистикалық заңдылықтар өзінің ішкі заңдылықтар арқылы дамиды. Тарихи даму тілдің даму барысында екі түрлі процесс байқалады. Бұл ең алғашқысы дивергенция, ал екіншісі конвергенция. Дивергенциялық құбылыс бұл тілдің бірнеше түрге бөлшектеліп тармақталып кетуі. Яғни дивергенциялық құбылыста бірнеше туыс тілдер пайда болады. Бұл тілде сөйлейтін халықтар да тарихи туыс болып келеді. Ал конвергенциялық процесте тілдердің тоғысы бірнеше тілге бір тілге бірігу болып табылады. Яғни бұл жағдай үлкен тайпалық одақтар, мемлекеттер, конфедерация пайда болған кезде пайда болады.
салыстырмалы тарихи тіл білімі 19-шы ғасырда қалыптасып, 20-шы ғасырда одан әрі дамыған ғылым. Зерттеу аясына біртіндеп шалғай аймақтардағы шағын тайпалардың бұрын зерттелмеген тілдері қосылып, қазіргі кезең тілдерінің туыстығы мен тарихы туралы біртас көрініс қалыптастырды. Тілдік одақ деген бірінші тілдері аймақтарды. Орналасып, тұрақты баланы жасауына пайда болады. Яғни, бұл халықтар тілді ұқсастығы болмаса да, бәріне түсінікті тіл қалыптасады. Яғни, бұл тілді Балкан немесе Кавказ тілдік одағынан көруге болады. Қазіргі кезде көптеген тілдер шоғырланған немесе келіп кететін жаған аймақтарда креол пучин негізгі тілдер қалыптасады. Тіл білімінің тарихы, тіл білімі ғылым ретінде қалыптасуын және дамудың ұзақ тарихи жолын бастан кешірген болатын. Лингвистикада сондықтан тіл білімі дәстүрлер ерекше орын алады. Яғни олар атап өтетін болсам, көне үнді тіл білімі дәстүрі, көне қытай тіл білімі дәстүрі, антикалық тіл білімі дәстүрі, орта ғасырлық араб тіл білімі дәстүрі, еуропалық яғни батыстық тіл білімі дәстүрі. Бұл дәстүрлер көне замандарда біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдық орта кезінде басталады және бір-біріне ұзақ уақыт бойы оқшау даму арқылы қалыптасқан болатын. Яғни әрқайсысының өзіндік бөлек зерттеу әдіснамасы мен зерттеу әдістері ғылыми танымдық бағыты мен мектептері бар ерекше ғылыми көзқарастар жүйесі болып табылады. Біздің әрқайсысының өзіндік ұзақ тарихы бар. Дауыстарыңыз естілмей жатыр, қатып қалып жатыр. Қайталанған әдебиеттер тізімі Аханов, Хасенов, Фензи, интернеттен ғылым туралы алған арнайы сайттар. Сұрағыңызға рахмет. Ағай, болдым. Жұмысыңды қорытындыла, кейбір сөздеріңді естімей қалдым, интернет нашар ма екен? Дауыстарыңыз қатып жатыр екен. Жақсы, сұрақ бар ма Арайға? Арайлымға? Сұрақ қойыңыздар. Сіздер аға біл айтып, сіздер аға. Бажалым. Жақсы, Арайлым, рахмет. Сұрақ жоқ па Арайлымға? Жарайды, онда келесі. Кім дайын? Парасат. Парасат? Иә. Сабақ айтыңыз. Қазір. Әлібек қызы, байланысқа шығыңыз. Семинар тапсырмалары бойынша қандай сұраққа дайындалдыңыз? Тапсырмаларға дайындалдыңыз? Тіл және қоғам. Слайдың көрініп тұр ма екен? Иә, көрініп тұр. Тіл және қоғам. Жалпы тіл бұл адам баласының қоғамда қатынас құралы ретінде, сөйлесіп пікір алмасудың құралы ретінде ежелден қалыптасып, содан бері қарай дамып келеді. Тарих кезінде бұл ру тайпа кезінде де, қазіргі кезде ұлт болып қалыптасқаннан бері осы тіл адамдардың арасындағы байланыстырушы негізгі құрал ретінде қызмет атқарып келеді. Бұл оның табиғатын айқындайтын басты қасиеті деп айтуымызға да болады. Тіл мен қоғамның өзара екі жақты байланысына тоқталып өтсек, біріншіден тілсіз ешбір қоғам өмір сүре алмайды. Тіл жоқ жерде адамдардың қоғамда бірлесіп еңбек етуі, қоғамдық өндірісті ұйымдастыруы, оны дамытуы, жетілдіруі мүмкін емес. Демек, қоғамның өмір сүру үшін тіл қаншалықты қажет болса, тілдің өмір сүру үшін де қоғам соншалықты қажет. Екіншіден, тіл қоғам бар жерде ғана өмір сүреді. Қоғам тілдің өмір сүруінің шарты. Қоғамнан тыс, адамдардың ұжымынан тыс, тіл өзі жеке қалыптасып дами алмайды. Тілді қоғамдық құбылыстардың қатарына жатқызатын негізгі себебіміз де осында. Кейбір адамдар тілді қоғамға тек бір жақты қызмет етеді деп қате түсінеді. Базис пен қондырманы алып, мысал ретінде қарастырайық. Базис қоғамға бұл экономикалық жағынан қызмет етсе, қондырма қоғамға саяси, заңдық, эстетикалық және басқа идеялар арқылы қызмет етеді. Ал тіл қоғамға жан жақты қызмет етеді. Демек, тілден басқа қоғамдық құбылыстар, мысалы базис пен қондырма қоғамға белгілі бір салада қызмет етсе, тіл қоғамға жан жақты қызмет етеді. Мысалы, өндіріс пен экономика саласында да, саясат пен мәдениетте де, қоғамдық өмір мен
бір-бірімен күнделікті тұрмыста да адамдарды бір-бірімен байланыстырушы тіл болып табылады. Тілдің негізгі қызметіне тоқталып өтсек, қоғам мүшелерінің өз ара пікір алмасуы тіл арқылы іске асады. Жер бетінде қанша ұлт пен ұлыс бар, сол ұлттардың өзіндік тілі, діні қалыптастырады. Ал сол адамдарды бір-бірімен байланыстырушы тіл, яғни тіл арқылы бір-бірімен байланысып, өзінің ойын анық дәл жеткізе алады. Бұл туралы Маркс тіл дегеніміз ойдың тікелей шындығы деп анықтама берген еді. Және де кей адамдар тіл мен мәдениетті егіз ұғым деп қарастырып жатады. Бұл тіл мен мәдениет бір-бірімен байланысты, бірақ егіз ұғым емес. Біз жаңағы айтып өткен қондырма мен тілді екі жақты жағын қарастырған болатынбыз. Қондырма қоғамға идеалдық саясат жағынан қызмет етсе, қоғам жан-жақты қызмет етеді дедік. Бұны біз тепе-тең ұғым деп қарастыра алмаймыз. Сол сияқты тіл мен мәдениетті де тепе-тең ұғым ретінде қарастыру қате түсінік. Мәдениет бұл идеологиялық, яғни қондырмалық құбылыстардың қатарына енеді. Осыған орай ол буржуазиялық та социалистік те болуы мүмкін. Ал тіл қатынас құралы ретінде әрқашан жалпы сипатқа ие. Пайдаланылған әдебиеттер тізімі осы. Назарларыңызға рахмет. Так, мынандай бір сұрақ қояйын сізге. Естіліп тұр ма? Сұрақ бар ма, балдар? Өздеріңіз қоясыздар. Жалпы тіл мен қоғам қызметі, яғни тілдің қоғамдық әлеуметтік қызметі өте зор екендігін білдік. Тіл қоғам байланыста болады міндетті түрде. Тіл білімінде осы тіл мен қоғамның байланысын зерттейтін сала қайта алады термин бойынша. Тіл мен қоғамның байланысын қандай деңгейде зерттейтін? Тіл мен халық. Социолингвистика. Дұрыс айтасың, қоғам деген социология ғой енді. Әлеуметтік социолингвистика осы тіл мен қоғамның мәселесі. Тіл мен қоғамның. Жарайды, жақсы, сұрақ бар ма? Тағы да қоясыздар ма? Сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ, мен ойымша парасат барлығы ештеңені қалдырмай барлығын айтып шықты. Жарайды, олай деп мен ғой сізге сұрақ қоятын. Қалдырмайтын емес, мысалдар көп оған айтылатын әлі. Тіл мен қоғамның байланысы ол үлкен тақырып. Назира, келесі дайын болса. Аха, иә. Сабақ айтатын келесі студент сізге Назира. Назира дайын болса, байланысқа шығайық. Слайдтарымды алып тастаңыз, бетінде бір нәрсе тұр ғой сіздер, яғни кімдікі? Сіздердің видеоларыңызды, слайдтарыңызды көрмей тұрмын, иә енді шықты. Видеоларыңды қосыңыздар, барлықтарыңыз сабаққа араласып отырайық қалар. Назира бар ма? Бүгінгі мен тақырып тіл және ойлау, тіл және сана. Жоспарға тоқталмай кетейік. Тіл мен ой сана мынандай ғылымдармен байланысты: психология, философия, логика және лингвистика. Видеоңды қос. Ағай. Видеоларыңды қосыңыздар, бір суреттерің, слайдтарың шығып тұр ғой. Өздеріңнің видеоларыңды қосыңдар, балалар. А, мінекей слайдыңыз шықты. Психологиялармен байланысты, енді тіл деген ұғымға келетін болсақ, тіл дегеніміз ойдың тікелей шындығы. Маркстің айтуы бойынша, ой шындығы тіл арқылы, тілдегі сөздер мен сөйлемдер арқылы көрінеді. Демек, тіл пікір алысу құралы, ойлаудың қаруы, ойды білдіру құралы, тіл мен ойлау өзара байланысты болып келеді. Және де осы тіл туралы пікірлерді бірінші неміс ғалымы Бенеке Гумбольдт, француз ғалымы Леви Бруль, неміс ғалымы Ашли Мехермен замандар өз көзқарастарын білдіріп өткен болатын. Және де сол көзқарастарға айта кететін болсақ, неміс ғалымы Бенеке көзқарасы бойынша тіл мен ойлау арасында ешқандай бірлік, ұқсастық жоқ, екеуі екі бөлек дүние. Ал неміс ғалымы Гаманның көзқарасы бойынша тілдің рөлін асыра бағалап, тіл мен ойлау өте жақын. Бұл бихевиористік бағыт деп аталады. Неміс ғалымы Шлеймахердің тіл мен ойлау тепе-теңдік бірлікте ешқандай өзгешеліктер жоқ. Бұл менталистік бағыт деп өз ойын пікірін білдірген болатын. Француз ғалымы Леви Бруль тіл мен ой сана өзара тығыз байланысты. Біріншісі бірі өмір сүре алмайды. Бірақ олардағы бірлік абсолюттік тепе-теңдік бірлік емес, әрқайсының өзіндік дербестіктері, қайшылықтары бар.
тіл мен ой сананың арақатынасы жөнінде бірден бір тұрыш шешім шешімде осы соңғы бағыт болып саналады деп айта кеткен. Және де осы тіл мен ой сана арасында өзге шектерге тоқтала кететін болсақ, ойдың мақсаты нысанды танып білу және мәліметтің біліп игеру, ал тілдің мақсаты ойды қалыптастыру, жарыққа шығару, оны сақтау, кейінгі ұрпаққа жеткізу. Ойлау ойдың логикалық құрылысына ұғыммен байымдауға негіз. Ойлаудың логикалық заңы формасы жалпы адамзаттық. Тілге негіз болатын оның грамматикалық құрылысы, сөз өзгерту, сөз тоқызу, сөйлем құрау, және жалпы адамзаттық емес, жеке халықтық, ұлттық болады. Және де осы өзіміздің Ахмет Байтұрсынұлы айтып кеткен сөз өнері адам санасын үш негізінде тіреледі деп үшке бөлген болатын. Ол ақылға, қиялға және көңілге. Ақылсы аңдау, яғни нәрселердің жайын ұғыну, тану, ақылға салып ойлау. Қиялсы мензеу, яғни ойдағы нәрселерді белгілі нәрселердің тұрпатына, бейнесіне ұқсату, бейнелеу, суретке бойлау, көңілсі тию, толғау. Және сана дегенге айтып кететін болсақ, сана тілдің көмегімен адамдардың өзара қарым-қатынасында қоғамдық еңбек іс-әрекеті үрдісінде пайда болатын психиканың жоғары түрі. Сана адамға табиғат пен қоғамның заңдарын жан-жақты білуге көмектеседі. Осы заңдарды сүйене отырып, адам қоршаған ортаға қажеттілігі мен керегін қанағаттандыру үшін өзгереді және бейімделеді. Демек, сана бейнелеудің белсенді танымдық және өзгертуші түрі болып саналады. Және идеалист философияның қайсысы болсын, сана идея рух материядан тыс дербес өмір сүріп қана қоймайтын, қайта сол материяны билейтін, оның қозғалысын дамуын қарастыратын күш деп түсінді. Кейбір материалистер сана барлық материяда бар деп түсінген. Мысалы, орта ғасырда өмір сүрген Скоттың түсінігінше тіпті тас та ойлай алады екен. Мұндай бүкіл табиғатты жанды деп қорғаған ұғымды философияда гелозаизм деп атайды. Енді материалистер дүниенің бірлігі, оның материалдығына, екені ұғына алмай санатына материяға балаған. Және де мәселен, Фок, Мюхнер, Мальшот деген немістің жаратылыстану зерттеушілері сана мидың жемісі екенін, бауырдан еттің бөлінетінмен қатар қойып, екеуінің бірін алып қараған. Сонымен қатар, сана және бейсана деген болады. Сана адамның барша психикалық қызметіне ортақ қасиетті бейнелеудің ерекше формасы болса, бейсана адамның санасынан тыс істейтін іс-әрекеттер қалыптарының жиынтығы. Оған түс, лунатик, түшкіру, қалтырау секілді сандар іс-әрекеттер жатады. Әне ол әрекеттерді жасау белгілі бір заңдылық. Өзіндік сана шексіз күрделі мәселелерден тұрады. Концентрмесі бойынша әрбір адамның өзін-өзі іс-әрекет субъектісі ретінде тануға жәрдем ететін психикалық процестің жиынтығы. Әрбір тұлға өз менінің көптеген бейнесіне ие, өз жөніндегі ұғымдарымен бейнесін құрайды. Сананың тарихи сипаты, сананың пайда болуы және даму биологиялық жағдайларға ғана емес, сонымен қатар және ең басты әлеуметтік тарихи заңдылықтарға байланысты деген айта кетеміз. Сананың тарихи сипаты, сананың тарихи сипаты оның жануарлар психикасының айырмашылығын көрсетеді. Адамның айнала қоршаған дүниетанудағы тарихи этногенетикалық және индивидуалистік бірлік адам санасының жануар психикасының айырмашылығын білдіреді. Адам санасының мақсат бағдары және белсенді сипаты оның жануарлар психикасының айырмашылығын білдіреді. Ақиқат адам санасында жалпылама және жанама түрде бейнеленуі сананың жануарлардың психикасының айырмашылығын білдіреді. Адам санасы маңызды айырмашылық ерекшелігі өзік сана сезімінің барлығы. Идеалистер санының екінші материяның бейнесі екенін мойындағысы келмейді. Олардың ойынша адам санасында объективті дүниеде кездеспейтін қате жалған ойлар, мәселе түрлі жұмыс айтатын дию суперсі ұғымдар болады. Енді пайдаланылған әдебиеттер міне экранда шығып тұр. Назарларыңызға рахмет. Жарайды. Тіл мен сананың байланысы, тіл мен ойлаудың байланысы туралы тіл білімінде менталингвистика деген термин бар, солай ма? Иә. Yeah. Осы тіл мен сананың, тіл мен ойлаудың бір-біріне қатысы байланысы бар ғой, иә? Адам бірінші ойын тіл арқылы жеткізеді деп айтамыз ғой біздер. Біз айта алмаймыз, бірақ ажыратып бөліп те ала алмаймыз. Иә. Yeah. Тіл мен сананың байланысы туралы. Жарайды. Сұрақ бар ма? Кім сұрақ қояды? Сұрақ жоқ болса, онда Назираға келесі. Кім дайын? Жанеркем?
барма сабақта Жанеркем байланысқа шығай. Иә, барма. Әзір. Келесі сабақта бізге Жанеркем айтады, түсіндіретін болады. Аха, менің тақырыбым тіл білімінің өзге ғылым салаларымен байланысты. Жалпы тіл білімін жалпы зерттейтін түрлі оқиғалар зерттейтін ғылымдарды қоғамдық және жаратылыстану ғылымдары деп ажыратамыз. Тіл білімі әр түрлі ғылымдармен байланысын жете түсіну үшін оны қоғамдық гуманитарлық бағытқа жатқызамыз және лингвистика ғылымы барлық ғылым салаларымен байланысты, тіл ғылымының байланыспайтын саласы жоқ, иә? Барлық салалармен байланысты болып келеді. Оларды екі түрге бөлдік. Қоғамдық ғылымдар және жаратылыстану ғылымдары ма? Иә, осыларға нақты сипаттама беріп кетіңіз, иә. Ең бірінші біз тіл мен әдебиеттану ғылымын филология ғылымдарымен байланыстырамыз, себебі тіл әдебиет және филология ғылымдарының құрамына енеді. Білімнің бұл екі саласы бір-бірінен ертеден бері байланысты, яғни біз тіл мен әдебиетті бір-бірінен ажыратып ала алмаймыз. Ақын жазушылардың шығармашылығын зерттеу және олардың шығармасының тілі мен стилін зерттеуді де тіл қамтиды, өйткені тіл әдебиеттің бірінші элементі деп Максим Горький айтып кеткен екен. Лингвистер тілді зерттеуде әдеби шығарманың тіліне назар аудармай тұра алмайды, өйткені әдеби шығарма тіл мамандары үшін ең құнды материал болып саналады. Тіл білімінің стилистика деп аталатын саласы әдебиеттану ғылымымен өте тығыз байланысты болып келеді. Тіл және философия. Тілдің философиямен де өте тығыз байланысы бар. Тіл білімі философиямен біріншіден методологиялық қағидалар жағынан байланысы, екіншіден зерттелінетін ортақ проблемалар жағынан да жақын болып келеді. Тілдің сыртқы байланыстарын былай қойғанның өзінде тілдің өзі де өзара бір-бірімен байланысты. Иә, барлық ғылымдармен байланысты. Тіл және психика. Тіл білімі психикалық құбылыстарды атап айтқанда түйсікпен қабылдау, елеспен ой, сезіммен тілек, бейімділікпен қабілет, ерік салаларымен мінез белгілерін зерттейді. Заттың біздің санамызда сақталған атауымен байланысы психикалық байланыс болып саналады, яғни заттардың өзіне тән белгілері бойынша атауы және ол белгілердің таңдалынып аталуы бұл психикалық факт болып саналады. Тіл сонымен қатар адамның ойлау қабілетімен, яғни логикамен де жаңа Назира айтып кеткендей өте тығыз байланысты. Логика ойлаудың заңдары мен ой формулары туралы ғылым. Тіл және физиология, яғни бұл адамның дене мүшелеріне қатысты болып келеді. Адам баласының сөйлеуі неліктен деген мәселе әлеуметтік проблема ғана емес, сонымен қатар физиологиялық проблема ретінде де қарастырылады. Сөйлеу әдетте тіл дыбыстарынсыз және олардың айтылу қабылдау процестерінен тыс болуы мүмкін емес. Бұл процестерді артикуляциялық жағынан да сөйлеген сөзді есту мүшесі арқылы қабылдау жағынан да физиология зерттейді. Осыған орай физиология лингвистиканың тіл дыбыстарын зерттейтін саласы болып саласы ретінде физиологиямен байланысқа түседі. Яғни фонетикамен байланысқа түседі тіл дыбыстары арқылы. Тіл және тарих. Тіл білімінің тарих ғылымдарымен, соның ішінде этнография және археологиямен байланысы бар. Тіл тарихы сөзді жасаушы және сол тілді қолданушы халықтың тарихының бір саласы болып келеді. Сондықтан белгілі бір тілдің тарихын сол тілді жасаушы, қолданушы және оның иесі халықтың тарихына байланысты қарауға болмайды. Тіл тарихы мен халық тарихының байланысы бұл екі жақты байланыс болып саналады. Тіл тарихын сол тілді жасаушы, қолданушы және тілдің иесі халықтың тарихымен тығыз байланысында зерттеу қаншалықты қажет болса, халық тарихын сол халықпен бірге зерттеу соншалықты қажет болып саналады. Жалпы қорытындылай кетсем, тіл білімдері, тіл ғылымы, жалпы лингвистика байқап қарасақ әмбебап ғылым ретінде қарастырылады. Яғни ол тек қана қоғамдық гуманитарлық бағытқа ғана қатысты емес, барлық ғылым салаларымен бірдей байланыста болады. Тіл білімі барлық ғылым салаларымен
тығыз байланыста бола алады. Болды мағай. Жақсы. Тіл мен басқа қоғамдық ғылымдардың жаратылыстану ғылымдармен байланыстылығы. Яғни қоғамдық ғылымдар және жаратылыстану ғылымдарының екеуінің айырмашылықтары бар, иә? Қоғамдық ғылымдар бүкіл мына қоғамдық пәндердің барлығы, оған жаңағы мәдениет, оған әдебиет, оған тарих, оған археология, оған психология, а жаратылыстану ғылымдар ол медицина сияқты, иә, биология сияқты жаратылыстану ғылымдармен де тікелей байланысты. Енді осы жаратылыстану ғылымдары туралы кішкене толығырақ айтып кетсең, мысалы медицинамен қалай байланысты, биологиямен, жаратылыстану ғылымдарының өзіндік бағыты бар ғой, даму сипаты бар ғой, иә, тілдің жаңағы байланысын ғылымдар жүйесі жоқ екен. Барлық ғылым болсын, барлық қоғамдық өмірдегі барлық салалар болсын, осы біз тіліміз арқылы қарым қатынас жасалады, тіл арқылы коммуникация жасалады, тіл арқылы ол құрылымдардың ерекшеліктері, тіл арқылы ол сол салалардың барлық түкпір-түкпірлері зерттелінеді екен, иә. Тілге қатыссыз ғылым жоқ екен. Енді жаңағы сен айттың ғой, тілдің қоғамдық ғылымдармен және жаратылыстану ғылымдарымен кішкене талдайық байланыстылығы деп. Осының ішінде кішкене жаратылыстану ғылымдармен кеңірек айтып кетсеңіз, жаратылыстану ғылымдармен қалай байланысты, қандай ғылымдармен байланысты деген сияқты. Немесе жаңағы қоғамдық ғылымдардың ішінде психологиямен байланысты, иә? Психика деп айтып жатсың ғой, психика емес, психология ғылымы деп айтыңыз. Психология деген дербес ғылым бар. Яғни осы психологиямен қалай байланысты, мысал келтіріңізші. Мысалы тілімізде жаңағы сөйлемнің айтылу мақсатына қарай бұйрықты сөйлемдер, лепті сөйлемдер бар. Немесе адамның көңіл күйіне байланысты, адамның эмоциясына байланысты, экспрессивтік стилистикалық қызметтеріне байланысты сөздер әртүрлі мақсатта жұмсалады. Адам қуанады, шаттанады, күледі, ренжиді. Мінекей осының барлығы оның психологиялық көңіл күйімен байланысты, эмоциясына байланысты шығып жатқан сөздер. Мінекей психологияны осымен байланыстыруға болады. Немесе тіл мен тарихтың қандай байланысы бар? Яғни тілдің өзі тарих, өткенді білмей болашақты білу мүмкін емес, тілдің тарихи даму жолдары бар, диахрониялық лингвистика, иә. Немесе тілдің археологиямен қалай байланысы бар? Түрлі қазба байлықтарды табу арқылы, ондағы түрлі жазулар, таңбаларды жазу арқылы түрлі мәдени ескерткіштер табылып жатыр, иә, көне дәуірде мысалы арқылы немесе ескерткіштер жазулардың барлығы тікелей тілге қатысты. Мінекей жазу, сызу. Немесе мәдениет, әдебиетпен қалай байланысты? Қазақ тілі мен әдебиеті егіз, иә, пән дейміз мысалы. Әдеби түрлі көркем шығармалар, олардың тілі, олардың жазылуының барлығы осы тілге байланысты. Тілдік категориялар арқылы әдеби шығармалар жазылады, иә, құрастырылады. Түрлі тілдік көркемдегіш тәсілдердің барлығы ол көркем әдебиетте, яғни әдебиет сабағында қолданылатындықтары бар. Мінекей осылар туралы кішкене кеңірек айтқанда жақсы болады. Енді уақытымыздың азғындығына байланысты оған енді тоқталмай ақ қояйық. Келесі сабақтарда тағы да толығырақ мысалдармен жеткізсеңіз өз ойыңызды жақсы болады деп есептейміз. Кімге, Жанеркемге сұрақ бар ма тағы өздеріңіздің тараптарыңыздан? Балалар, сұрақтарыңызды қойыңыздар, видеоларыңызды қосып қойыңыздар, экранға көрініп тұру керек. Жанеркемге сұрақ бар ма? Иә. Жақсы, ендеше келесі тағы да сабақ айтушылар бар ма? Бүгінгі сабақ бойынша кім дайын? Кім айтам дейді? Ау? Дильназ, жарайды, Дильназбен сабағымызды аяқтайық онда. Келесі Сатаева Дильназды тыңдайық. Айта ғой. Видеоларыңды балалар түгел қосыңыздар. Тілдің табиғаты мен қызметтері. Тілдің табиғаты, иә, тілдің мәні, тілдің қызметі, иә, функциялары бар. Айта бер. Тіл дамуының заңдары екіге бөлінеді. Олар интралингвистика және экстралингвистика болады. Интралингвистика дегеніміз интра, латын тілінен ауысқан префикс, ішкі мағынасын білдіреді. Интралингвистика тілдің ішкі желілік құрылымын, жүйе элементтерінің бір бірімен қарым қатынасы зерттейді. Интралингвистиканың негізгі салалары фонетика, лексикология және грамматика. Және екінші бір заңы тілді экстралингвистика. Экстра латын тілінде сыртқы, сыртқары деген мағынаны береді. Экстралингвистика тілдің сыртқы дүниемен, қоғаммен байланысын зерттейді. Экстралингвистика социолингвистика, менталингвистика салаларына бөлінеді. Олай болса, сол салаларға тоқтала кетсек. Менталингвистика дегеніміз тіл және ортал.
тіл және сана мәселелерімен алысады. Ал социолингвистика әлеуметтік тіл білімі, тіл және қоғам мәселелерін зерттейді. Лингвистикада сөйлеу термині үш түрлі мағынада қолданылады. Олар сөйлеу әрекеті, сөйлеу және сөйлеу акті болып. Сөйлеу әрекеті ол жоғары нерв системасының әрекеті. Бұл әрекет процесі ретінде бірнеше кезеңден тұрады. Бірінші адам миының үлкен жарты шарларының сол жарты шарының самай тұсында орналасқан реакциясында, яғни сөйлеудің моторлық орталығында қозу пайда болады. Одан кейін қозудың импульстары нерв талшықтары тиісті органдарға жеткізіледі. Келесі дыбыстау аппаратының қызметі жүзеге асады. Одан кейін дыбыстау аппаратының қызметі жүзеге асады. Және де айтылған ой вернеге көру есту органдары арқылы түсініледі. Келесі сөйлеу актісі адамдар арасындағы тілдік қарым-қатынас кезіндегі нақты сөйлеу сөйлесу барысы. Енді сөйлеу тілдің өмір сүру формасы. Тіл сөйлеу арқылы көрініс береді. Сөйлеу текст, ал тіл система құрайды. Оның өзі екіге бөлінеді: когнитивтік және эмотивтік болып. Когнитивтік әдіс ол тіл ойды құрастырып жарыққа шығару құралы болып келеді. Эмотивтік тұрғыда тіл ойды модельдейді және материалдандырады. Тіл арқылы ойлауды вербалды ойлау деп атайды. Яғни ойлаған адам ішке жетеді. Формальды ойлау логикаға, дәлелдеулерге, фактілерге көзін жеткізуге сеніп жарық қояды. Дұрыс не теріс деген бағытта әңгіме өрбиді. Онтологиялық ойлау сендіруге, этикаға сенеді. Жақсы не жаман тақырыптар айналысында әңгіме өрбиді. Ал интенционалды ойлауда әсер етуге, этикаға сенеді. Әдемі не әдемі емес бағыттарында әңгіме өрбитін болады. Ал жалпы таңбаларды зерттейтін семиотика деп аталады. Ендеше лингвистика бұл ретте семиотиканың бір саласы ретінде танылады. Мына жерде мысал келтіретін болсақ, тілдің басқа таңбалармен ұқсастығына келейік. Оның ұқсастығы көріну планы болады, өзіндік мағыналары болады, көрсеткіш пен мағынаның арасындағы байланыс шарты болады, құрылымдық жүйесі болады, салыстырылады және ажыратылады. Ал тілдің басқа таңбалардан айырмашылығы, тіл табиғи, ал таңба жасанды. Тіл универсал, ал таңба шектеулі қолданылады. Тіл күрделі, ал таңба қарапайым. Назарларыңызға рахмет. Жақсы. Динаға сұрақ бар ма? Сұрақ қойыңыздар Динаға. Таңбалық белгілер жүйесі туралы ғылым, яғни таңбаларды зерттейді. Иә. Сұрақ қойдыңыздар ма? Иә, қойды семиотика дегенде. Иә. Маған естілмей жатыр дауыстарыңыз. Дейміз, жауап беріңіз. Алло, дауыстарыңыз естілмей қалды. Жақсы, ендеше біздің уақытымыз таяп қалды. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабаққа қатысқан барлықтарыңызға рахмет. 4-5 қыз сабақ айтты әр деңгейде. Жақсы деген бағаға бағаланды олар. Жалпы осы тіл білімінің бүгінгі тақырыптары бойынша теориялық мәселелері ғой. Иә, осы теориялық мәселелеріне кішкене кең түрде дайындалып, мысалдармен жеткізгендеріңіз дұрыс болады. Енді барынша тақырыпты аштыңыздар, бірақ дегенмен де конспектілеріңізді бұрынғы жазған өздеріңіздің жеке жұмыстарыңызды, сөз жұмыстарын пайдаланып, толық тақырыптарыңызды ашып, бүгінгіден де келесі сабақта жақсы айтатындай дәрежеге жетіп, тыңғылықты дайындалғандарыңызды сұраймыз. Сосын пайдаланған әдебиеттеріңізді барынша қарап толықтырып отырыңыздар. Иә, сабақ бойынша, оқу кешені бойынша әдебиеттерді толықтырып қарап отырыңыздар. Ендеше бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Келесі сабаққа дайын болыңыздар, барлық сабаққа қатысып отырайық осылай. Сұрақтарыңыз бар ма? Бүгінгі сабақ бойынша сұрақтарыңыз жоқ болса, онда сабақты аяқтаймыз.
Алло, министр, сындар ма? Рахмет, ағай, барлығы түсініпті. Рахмет, ағай, рахмет. Қазір мен...